Қосынайда иттер жаппай уланды. Жануарлар құқығын қорғаушылар осылай деп ашынып отыр. Күні кеше Надежда Плюс КФ-ті қоғамдық бірлестігінің еріктесі әлеметтік желедегі парақшасында бұл жайында жазба қалдырған. Сегодня у нас в Хоп КСТ. Бүгін біздің Хоп КСТ баспанамызда үлкен қайғылы оқиға орын алды. Белгісіз біреулер иттерді жаппай улады. Төрт аяқтылардың барлығына вакцина салынған, заластандырылған. Олардың барлығына өз бөбі арнайы таңбасы қойылған еді. Еріктінің сөзінше, олар 6 қазан күні жануарлардың өлексесін іздеуді жалғастырды. Себебі удың әсерінен төрт аяқтылар оқшауланған жерге жасырынуы мүмкін. Зардап шеккен жануарлардың нақты саны әзірге белгісіз. Мы просим помощи у всех. Біз Қостанайдың барлық тұрғындарынан көмек сұраймыз. Шынайы ақпарат үшін ақшалай сыйақы береміз. Еріктілер сыйақыны жануарлардың өліміне кінәлі болу мүмкін немесе баспана маңында күдікті әрекеттерді көрген адамға беруге уәде етеді. Жануарлар құқығын қорғаушылардың өздері атап өткендей, Қаскүнем округте бар бірде бір бақылау камерасына объективіне түспеген. Ал полиция болса, тергеп-тексеру жұмыстарын бастады. Қостанай қаласындағы үйсі жануарларға арналған баспана аумағында табылған иттердің мәйіті фактісі бойынша полиция сотқа дейінгі тергеу тексеруді бастады. Мән жайларды анықтау үшін қазір уақытта барлық қажетті тергеу шаралары жүргізіліп жатыр.